Бағалау матрицасы бойынша Ақтөбе кеше жасыл аймақтар қатарына қосылды. Бүгін облыс бойынша 64 жағдай тіркеліп, вирус жұқтырғандардың көбі қала тұрғындары. Сонымен бірге Құрымтау, Мәртөк, Алға, Қарғалы, Қобда және Мұғалжар аудандарының тұрғындары да ауырып ауруханаға жатқызылды. Жалпы бүгінге дейін облыста 11 мыңнан астам адам вирус жұқтырып, оның 90% жазылды. Дәрігерлер әлі де 3800 адамды бақылауда ұстап отыр. Олардың бәрі науқастармен қарым-қатынаста болғаны үшін карантин режимін сақтауы тиіс.